Аназдық медицина тілмен айтқанда бұл дертті анемия деп атаймыз. Бүгінгі кезекті айдарымызға білікті маман, жоғарғы санатты педиатр Жұлдыз Сейдан қызын шақырып отырмыз. Негізі жалпы қаназдықтың себебі не деп? Гемоглобин азайғанда, темір азайғанда жалпы осындай ауру пайда болады. Кішкентай балаларда бұл жиі кездеседі. Қаназдықтың жіктелуіне тоқтасақ, оның бірнеше түрі бар, иә? Өмірде, практикада кездесетін осы екі түрі. Бірінші орында темір тапшылық анемиясы, екінші орында витамин B12 тапшылық жетіспеушілік анемиясы. Ағзаға темірдің рөліне тоқталсақ. Темірдің рөлі бізде өте маңызды. Әр адамның ағзасында бұл жаңағы оттегіні тасымалдайды. Егер де темір тапшылық болса, жалпы анемия десек, ол шаш дұрыс өспейді, жалпы баланың организмі дұрыс өспей қалады. Оның шағымдарына тоқтасаңыз? Бала тез шаршайды, тәбеті азаяды, немесе тәбеті өзгереді, күлт өзгереді. Балалар жер топырақ жей бастайды, бор жей бастайды, кесек жегісі келеді, немесе өте қышқыл, өте тұзды заттарға құмар болады. Қыз балаларда сабақ кезінде жаңағы талып қалу мектеп қабырғасында кездесіп жатады кей жағдайда. Және қосып кететін шағым ол тырнақтардың сынғыштығы, шаштың дұрыс өспеуі, шаштың жаңағы сынуы, шаштың жұқаруы, осы себептер бізге темір тапшылық анемиясының белгілері болып келеді. Бұл дерт эпидемия ма, немесе қалыпты жағдайдағы кездесетін, қалыпты өмірде кездесетін ауру ма? Бұл қалыпты өмірде кездесетін ауру, бірақ соңғы кезде бізде тағамның өзгеруіне сапасына байланысты бізде жиі-жиі кездесіп жатыр. Әсіресе кішкентай сәбилерімізде. Қандай тағамдарда темірі көп? Ең бірінші орында қай тағам тұрады? Ең бірінші орында әрине бізде ет. Өйткені гемоглобин, миоглобин да болады. Миоглобин бізде барлығымызға айқын. Ол ет тағамдарында. Сиыр еті бізде, қызыл ет, жылқы еті, тауық еті, және де балық деп айтсақ болады. Балық та бар. Екінші орында бізде дәнді заттар болады. Ол қара құмық, және де жеміс жидектер. Осы тағамдарда бізде көбінесе, және де сәбіз, өйткені витамин С бізде сіңуіне өте маңызы зор. Әрине арғарай өзі кете береді. Алма, жеміс жидектер, көкөністер. Ал қандай тағамдар темірдің сіңуіне кедергі ететін? Қандай тағамдар бар осы тақта? Темірдің сіңуіне бізде сүтті тағамдар кедергі болады. Сүт, йогурт, айран, сыр. Осы тағамдар бізде сіңуіне кедергі болады, өйткені бұлардың құрамында бөлік қойып қойып және құрамында бұларды кальций бар, өте кальцийға бай тағамдар. Кальций бізде темірдің асқазанда сіңіруіне кедергі болады. Және де айта келсек, өмірде жиі кездесетін ол шай, кофе, какао деп жатамыз. Олардың заттарында құрамында танин деген заттары бар. Ол да кедергі болады темірдің сіңуіне. Қазір кішкене лайфхак көрсеткім келіп тұр сіздерге. Бұл өмірде үйдегі бар зат, ол апельсин бар бізде. Қол жетімді тағамдар, өте қымбатта емес, иә? Алма, осы үйдегі жағдайда осындай шырындарды жасауға болады. Қол жетімді тағамдар, жеміс жидектер қымбатта тұрмайды, тек қана бір нәрсе керек, уақыт керек. 10 жасқа дейін балаға 30 мл шырын күнделікте жеткілікті ғой, тәулігіне. Кішкентай балаларға тіпті одан да аз. 10-20 мл сумен қосып береміз. Өйткені кішкентай балаларда біз айтамыз 6 айлық бастардан біз қосымша тамақ. Қосамыз ба сәбізді? Қосуға болады. Егер де әрине сәбізге балаларда бізде қазір таңда өте аллергия балалар кездесіп жатыр. Сондықтан егер балада бәрі жақсы болса, біз қосымша тағам ретінде кішкентай балаларға 6 айлық кезінен бастап. Тағы қосып кететін жағдай, осы сәбізде қандай зат көп? Каротин деген зат көп, иә? Көздің көру қабілетін жақсартатын дәрумендер бар, иә, осы сәбізде. Қол жетімді, сондықтан ерінбей күнделікте балаңызға осындай шырын жасап берулеріңізге болады. Мына жағынан осындай тәтті шырындар шыға бастайды. Қараңыздаршы, бір ғана сәбіз, бір ғана алмадан қанша миллилитр шырын алып отырмыз? Ол тым тәтті ме, немесе өзің ғана береміз бе, әлде суға араластырып беру керек? Кішкентай балаларға реті болса араластырып берген жөн. Бірде бір пропорция, бірде бір болу керек. Ұйқы безіне? Егер де бала үлкен болса, 8 жаста және 10 жаста болса, бұл шырынды өзің ғана беруге
жақсы пайдалы. Өсіп атқан ағзаға өте пайдалы деп айтамыз. Сонда суды қалай айырластамыз? 50%, 50%? 50%, 50% суғып береміз. Міне бір алма, бір сәбізден осындай жарты стакан. Енді мынау стаканымыз 200 миллилитр болса, біз жерде кем демегенде 120 миллилитр. Көрдіңіздер ғой. Күнделікте балаңыздың тағамына көңіл аударып тұрыңыздар. Солай ғой, иә? Осыны күнделікте ішсек, біз ауырмаймыз, темір тапшылық, анемия болмайды бізде. Жұлдыз Сиданқызы, алтын уақытыңызды бөліп, халыққа пайдалы ақпарат бергеніңізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Құрметті көрермен, осымен біздің кезекті айдарымыз аяқталды. Сау, саламат болыңыздар.